Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Достық мөлтек ауданынан осындай жап жаңа шок бағасымен, шок цена, арзан. Неге десеңіз, саман үйдің бағасымен бірдей тұратын үйімізді сатылымға шығарып тұрмыз. Таза күйген қыштан салынған осындай тамаша, соңғы заманауи үлгідегі үй. Міне, прям в греческом стиле, в стиле райт десек те болады. Керемет, кірген кезде осындай екі бірдей бастырмасы бар. Мынау үйдің көлемі 270-280 шаршы метрді құрайды. Үш бірдей жатын бөлмесі бар, үш санторабы бар. Мінекей, үйімізді қазір бірге тамашалайық. Мынандай теп тегіс аула и мынау прихожая. Прихожийдан кіреберістен мына жаққа кіреміз. Бұл холл бөлмесі. Холдың төбе биіктіктері 4 метрді құрайды. Осындай тамаша, соңғы заманауи үлгідегі үй. Екі жағында екі жатын бөлме, екі жатын бөлменің де бірдей, мінекей, санторабы бар қарастырылған. Екі спальня со своим санузлом. И төрде зал бөлмесі, және де тағы бір жатын бөлме. Мынау өте үлкен зал бөлмесі. Мынау үшінші жатын бөлме, общий санузел и мынау кухня. Сонымен қатар, Достық мөлтек ауданындағы үйіміз шұғыл түрде сатылымға шығып тұр. Бағасы небәрі 31 миллионды.